Таңды танымды ақпаратпен жалғастырай қардақтағайын. Таңшолпан жалғасады тікелей эфирде. Біздің бүгін студиямызда қонақта Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты, қазақ журналистикасының қаранары деп қайта-қайта айтудан жалықпаймыз Нұртөре аға. Нұртөре Жүсіп қонақта. Қайырлы таң. Қош келдіңіз. Енді өзіңізді шақырудың негізгі себебі осы жыл сайын дәстүр бойынша 1 қыркүйекте президентіміз халыққа жолдауын арнайды, жолдайды. Не сол жердегі көтерілген негізгі маңызды мәселелердің қатарында өткен жылы оның алдындағы жылы сіз депутат ретінде үкіметке жолдаған бірнеше сауалыңызбен үндес мәселелер болды. Нақты айтқанда, біздің зиялы қауым үшін жалпы біздің ғылымымыз, тарихымыз, мұраларымыз үшін құнды дүние, сакиде ескерілмей келе жатқан дүние, кітапханалардың, мұражайлардың хал-ахуалы, қорымыздың сақталуы. Осы жолдауда аталып өтілген бір мәселе кітапханашылар мен мұражайдық қызметкерлерінің жалақысы өседі деген. Содан бастайық, содан кейін сіздің көтеріп жүрген мәселелеріңіз бар, депутаттық сауалдарыңыз есімізде, кітапханалар сақталуына қатысты. Рахмет. Енді бұл жолдау, жылдағы жолдаулар ол ел өміріндегі ең өзекті мәселелерді шешуге бағытталады, соның ішінде мына енді жөні де мәні де бөлек деп айтуға болады. Жолдаудың жалпы егер шолып қарасаңыз, қамтылмаған сала жоқ сияқты. Ауыл шаруашылығы да, экология да, біздің қазіргі соның ең өзекті бір бізді қуантқан нәрсе, мысалға мына руханият мәселесіне байланысты, оның ішінде өзіңіз айтып отырған кітапхана, кітапханашылар, мұражай қызметкерлерінің, ол ана көзге көрінбейтін техникалық қызметкерлерге дейін, мысалы, солардың жалақысының көтерілетіндігі, мен бұл жөнінде бірнеше мәрте депутаттық сауалда жолдаған болатынмын, сосын жалпы сенат қабырғасында осы алдыңғы жолдауларда айтылған мәселелерді жүзеге асыру бойынша біраз шаруалар атқарылды. Былтырғы жылы мысалы үлкен парламенттік тыңдау өткізілді ұлттық құндылықтар жөнінде. Біз қандай құндылықтарды отанымыздың негіз азаматтарының үшін негізгі қандай құндылықтар болу керек деген нәрсеге сол парламенттің төрінде, сенаттың төрінде үлкен талқылау болды, жан жақтан қолдау болды. Сонымен бірге тарихымызды түгендеу, жаңағы ашаршылық жылдарының деректерін үш томдық үлкен кітап қылып шығару, оның барлығы жаңағы тарихи құжаттарменен негізделген үлкен құнды еңбек болды. Ол енді әрі жалғасады ғой деп ойлаймын. Сонымен бірге мына жолдауда зиялы қауымға соған бағытталған үлкен сөз айтылды. Былайша айтқанда атал сөз деп айтуға болады. Ел өзінің зиялы қауымының қандай бағыт-бағдарда қалай болады деген кезде ел көбіне зиялы адамдарға қарайды. Олардың іс-әрекеті қалай, ойы қалай. Бой түзейді. Соған қарап бой түзейді. Бұл өзі қазақтың байырдан келе жатқан біздің табиғатымыз десек те болады. Сондықтан жақында осы 2 күн бұрын зиялы жүгі зіл батпан деген мемлекеттік хатшымыздың мақаласы шықты осы жолдауды қолдау тұрғанда. Сонда да жақсы біраз ұсыныстар, ойлар айтылған екен. Жалпы зиялы қауым қазір қандай болу керек? Зиялы қауым оның сөзі өтімді болу керек. Сөзі өтімді болу үшін оның өзі өтімді болу керек. Яғни біз қазір балалар әдебиетіне байланысты мен мәселелерді көтергем. Қазір енді осы балалар әдебиетін қолдау жылы деп биыл жүріп жатыр. Мысалға, біз не бере алдық балаларымызға? Үлкен сұрақ. Ол мультфильмде, ол кинода, ол кітапта, ол өлеңде, прозада балаларға арналған дүниелердің барлығы. Қазіргі мына смартфон дейміз ғой енді, телефон арқылы құрылғыларында балалар ойнайтын қазақтың ойындары бар ма? Өкінішке қарай бәріміз бала тәрбиелеп отырмыз. Олар неге біз басқа тілге тезірек бейім болып кетіп жатыр біздің жас ұрпақ деген сұрақты егер қоятын болсақ, біз оларды қызықтыратын, ынтықтыратын, өздерінің қажеттіліктерін табатын нәрселерді ұсына алмай отырғандығымыз шығар. Сондықтан да президент осы мәселелерге бір терең мән берген сияқты осы жолы. Соған бағыттап айтып, енді зиялы қауым ойлы адам, ойлы қауым.
Ойыл қауым өзі қамшы салдырмай ақ түсінетін болар деген бір астар жатқандай болып көрінді. Сондықтан да бұл біздің ұлттық намысымызға, ұлттық қайрат жігерімізге тікелей тірелетін нәрсе ғой деп ойлаймын. Негізі аға енді ақыры сөздің реті келіп тұр, жетім қалмасын. Сәл бір сәтке бұра тұрайық тақырымызды жолдаудан. Жолдаудың өзі біздің елдегі өмірді қолдаудың тәсілдері ғой мысалы. Балалардың басқа тілдерге оңай бейімделіп кетуі туралы айтып отырсыз, зиялы қауымның оған ықпалы туралы айтып отырсыз. Шынымен қазір үлкен трагедия болып жатыр. Ең қастерліміз қалыпты түрде соншалықты таңғаларлық деңгейде емес, ешкім таңғалмайды оған. Оп-оңай басқа тілде сөйлейміз, басқа тілде кішкентайлар сөйлейді, басқа тілде сөйлейді, не істеймін? Ана жерге барады, бәрі сондай тілде сөйлейді, не істейміз дейді. Бірақ бір соған әрекеттенуге ниет дегенді, контент қазақ тілде жоқ, YouTube жақсы, бәрі орысша көреді, сосын соған ығына еріп бара жатыр деп. Бірақ құдай ау етек жеңімізді жинадық қой, 30 жыл болды. Дәл сол блогерлер, дәл сол зиялы қауым өкілі бас көтерсе, тиын жинаса, мүмкіндік көп сияқты. Неге осы жүзеге аспай жатыр? Әлде ешкім керек болмай қалды ма? Қалай ойлайсыз? Жоқ, керек емес. Керек екенін бәрі түсінеді көпшілік. Бірақ бізде бір қазақтың... Ырқысыздық па? Жоқ, абайдың айтқан сөз бар. Қазақтың өзге жұрттан сөзі ұзын деген. Біз егер әлеуметтік желінің бетін қарасаңыз, біз араласпайтын нәрсе бар ма? Талқыламайтын нәрсе бар ма? Біреудің отырған, опақ тұрған, сопақ осындай нәрседен бастап, жеке басқа дейін қанша нәрселер босқа кетіп жатыр. Бұл ұлттың қуаты айдалаға кетіп жатыр деген сөз. Сондықтан осы қуатты мына нақты бағытқа бұру керек. Нақты анау болмайтын, әлгі өнбейтін дауды өспейтін бала қуат дейді қазақ. Өнбейтін іспенен өмір бойы отыруға бола ма? Одан да өзіңіздің балаңызға, өзіңіздің немереңізге, ұрпағыңызға бір қажетіне жарайтын нәрсені жасауға, оның ішінде жаңағы сол шығармашыл адамдарға айрықша жүктеледі. Шын мәнінде зиялының жүгі зіл батпаған қазіргі таңда. Өйткені 21-ші ғасыр мына жаһандану жапырып келген уақытта есіңізді қалай жиясыз? Әрине. Ұлт болу үшін оның өзінде бәрі болу керек. Жаңағы айтып отырған нәрселер жоқты түгендейтін уақыт қазір. Біз кейде ойлаймыз, 30 жыл, 30 жылдық тәуелсіздік, 30 жылдығы бір енді бір биікке көтерілдік деп. Әрине, жылдар жылмен есептесеңіз оған көтерілдік. Бірақ ұлт ретінде ұпайымызды жіберіп алған, есемізді жіберіп алған салалар жеткілікті ғой. Біз соларға ден қойып, ғылыммен айналысса, жазушы шығармашылығымен айналысса, суретші өз өнерімен айналысса, әркім өз саласында білікті, мықты, кәсіби маман ретінде болу осы талап. Сосын мына атқарушы, орындаушылық тәртіп деген нәрсе. Біз сөзге шеберміз, сөзге құмармыз, сөзге тәуелдіміз. Біреу бір жақсы сөз айтса, желпініп қаламыз, біреу сәл не айтса, сын айтса, сол сепкенде құлазып қаламыз. Дұрыс па? Сөзбен семіріп, сөзбенен былайша айтқанда етке емес, ниетке семіріп отырған халықпыз ғой ұлт ретінде. Бірақ соның барын ысырып қойып, нақты-нақты салаларға кәдімгі кірісетін. Неге біздің алаш азаматтары, алаш қайраткерлері ештеңе жоқ кезде оқулықтарды жазды? Тілді, мына Ахмет Байтұрсынұлы, біздің енді бүкіл әліппеміз, ана тіліміздің табиғатын ғылыми түрде қалыптап берген адамдар ғой. Егер сол кісілер болмаса, біздің бүгінгі күніміз болмас еді. Бүгінгі қазақ тілінің деңгейі осыншалықты болмас еді ғой. Ғылым тұрғысынан алған кезде. Ендеше, жаңағы енді бізде ең оңай биліктігін әлеу дейді ғой, бірақ ақыры көріп тұрмыз, кішкене ырықсыздықтың былай жүйесіздіктің болып тұрған, бәлкім заңмен, талаппен, шартпен тыю керек шығар. Кем дегенде мемлекеттік қызметкерлерді қазақ тілін міндетті, бірақ міндеттейді, емтихан тапсырады, бірақ оның нәтижесі назарға алынбайды деген сияқты мәселе бар да мысалы. Мына қазтесттің талабы ескерілмейді ғой. Мысалға біз қазақша мемлекеттік қызметке жұмысқа тұрған кезде мемлекеттік қызметшілер барлық жаңағы сынақтан өткенде қазақ тілінде, яғни мемлекеттік тілінде деңгейін олардың тексеріліп, сол бойынша емтихандардан өтеді. Сол басты көрсеткіш болмай тұр ғой. Енді қазір осы жақында ғана әлеуметтік желіде бір хабарын оқыдым. Енді кезде ол талап күшейеді деп. Ол талап енді бұрыннан ол күшеюге тиіс талап, және керек талап. Ол онсыз мемлекеттік қызметке кіруге есік жабылу керек былай қараған кезде. Өткен жылы жаңарған қазақ тілі туралы мемлекеттік бағдарламаның ішінде бұл талап туралы
болған жоқ, 5 жылға арналған. Мен енді ол бағдарламамен түгел таныспын. Жарайды, енді біз осы жерде айтып отырғаннан алтын сырғалар құлаққа тағылды деп үміттенеміз. Әрі өзіңіз аттанатын ғимаратқа да журналистер қауымының назын жеткізерсіз деген үміт бар. Қанша дегенмен президентіміз ең бірінші жолдауында енді халық үніне құлақ асу үшін мемлекет концепциясын құру деп ескертті ғой. Біз журналистер халық үніне құлақ асыңыздаршы дейміз сіздерге. Енді жолдауға қатысты. Ғылым саласына ерекше міне жалақы көтерілу мәселесі осыдан 2 жыл бұрын көтерілді. Міне педагогикалық сала қазір едәуір бір серпін алып жатыр. Міне енді балалардың білім дұрыс алады деген үміт пайда болып жатыр бізде сенім. Ғылым саласы дамуға қанша жылдан кейін мүмкіндік береді деп ойлайсыз? Осы реформалар. Бұл енді жолдауды әрине 3 жылдан 5 жылға созды. Мына ғылыми зерттеулердің жаңа мерзіміне байланысты. Бірақ менің ойымша бір кілтипан ол бізде ғалымдар жоқ емес, ғылым жоқ емес, бірақ сол ғылымның жетістіктерін ойлап табылған жаңа нәрселерді патенттелген сол ғалымдар зерттеп, зерделеп өмірге ұсынған дүниелер өндіріске келгенде қабыспай қалады, өндіріске келмей жүзеге аспай жатады. Осында жатыр. Мысалға ауыл шаруашылығына ғылым керек па? Керек. Мына түсті металлургия бізде ең кен өндіріп отырғандарымызға керек, мұнайға ғылым керек, бәріне ғылым керек. Қазір адамзат баласы ғылым енді не шығармай жатыр. Иә, бізде де талпынатын ғалымдар, жақсы ғалымдар баршылық, бірақ олардың жарайды, 3 жылдан 5 жылға создық. Енді 5 жылдың ішінде жасаған ғылыми еңбегі айталық, өндіріске ену керек қой олар қарай. Осы жерге келгенде я қаржы болмай қалады, я басқа сылтау болады, түрті қол байлауменен жаңағы нәрселер тұрып қалады. Сосын ғалым не істейді? Ол я шетелге кетуге мәжбүр болады, я еңбегін басқа елге сатуға мәжбүр болады, әртүрлі жағдайда. Сондықтан да мына бір ғана нәрсе, мына Байсерке агро деген енді егер есіңіз болса, Талғарда сол ғылымды, білімді өндіріске ұштастырып, соның арқасында жақсы көрсеткіштер келіп отыр. Сол секілді біздің ауыл шаруашылығында болсын, жалпы халық шаруашылығының ішіндегі ең өзекті салаларда біз ғылымды осы өмірге байлау керек, жетектеп бір-біріне жіппен байлағандай жалғастырып жіберу керек. Совет ғылымы неге күшті болды? Өйткені ашылған жаңалық сол 5 жылда ары қарай жүзеге асып өмірге кірді, қолданысқа енді. Соның арқасында сол. Сондықтан енді әрине ғалымдарға қолдауым жасалғаны өте құптарлы іс, бірақ жаңа нәтиже мен өлшену керек. Айталық, сіз ғылыми еңбегіңіз, жасаған ашқан жаңалығыңыз, жасаған жұмысыңыз қаншалықты пайда берді? Өндіріске кірді ме? Іске араласты ма? Халық нәтижесін көрді ме? Өлшім солай болса, онда бізде көп нәрсені өзгертуге болады деп ойлаймын. Яғни осыдан бірнеше ай бұрын ғылым туралы заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізді сіздердің комитет. Осы мәселелер ескерілді ме қысқа ғана? Бұл енді қазір жұмыс барысында жүріп жатыр. Қазір енді осы жақында біздің комитетте тағы да талқыланады. Бұл мәселеге біраз ұсыныстар, ойлар, пікірлер талқыланып, қазір зерделеніп, ортаға салынып жатыр. Енді заң қабылданған қалай, көп адам айтады, заң керек дейді, дұрыс. Заң қандай заң болу керек? Заң сауатты заң болу керек, орындалатын және орнықты осы барлық нәрсе ескерілген заң болу керек. Осы тұрғыдан алған кезде бұл заңнан күтетін нәрсе көп. Бірақ айтып отырмыз ғой, заңның енді орындалу жағы, яғни орындаушылық біздің тәртібімізде дұрыс болу керек. Біріне бірі байланысты нәрселер ғой. Әрине, әрине. Бұның өзі бізбен сіздің сұхбатымыздың өзі кейбір билік тарапына енді осы халық үнін жеткізуші сіздерге, депутаттарға ренжулі халық, мысалы Таңшолпанды көріп отырған кейбір өзінің көкейдегі негізгі сұрақтарына жауап алсын деген ниет. Өзіңізге әрине алғыс айтамыз, таңмен таласа келгеніңізге. Көтерілетін мәселе көп, айтылатын сөз көп. Сондықтан біздің Таңшолпан тек шектеулі уақытта. Дегенмен өзіңізді әлі осы жерде күтеміз, көреміз. Халық үнін жеткізуден жалықпаңыз. Рахмет. Саулық тілейміз.